тәуелсіздіктің құрдасы болу мен үшін үлкен мәртебе және де 1991 жылы дүниеге келген менің құрдастарым үшін бұл деген үлкен бақыт деп білуге болады өйткені отыз жыл бұрын еліміз тәуелсіздігін алып мінекей күннің күнгі жаңарып әлем танитын мемлекеттердің қатарына еніп осы жерде баршамыз тәуелсіздікпен қатар өсіп 30 жылдық мерейтойды биыл қазіргі таңда сіздермен бірге тойлап жатырмыз мен өнер саласына келгелі қазіргі таңда алланың қалауымен 11 жыл болды әрине бала күнгі арманымыз мектеп жасынан бастап осы өнер саласында өнер мектептеріне барып одан кейін колледжге оқуға түсіп және де жоғарғы оқу орындарын бітіріп қазіргі таңда осы қызмет атқарып келе жатқалы 11 жылдың көлемінде уақыт болды әрине қазіргі таңда қазақ еліндегі жастарға көптеген мүмкіндіктер бар мыңдаған мамандықтарды таңдап баруға болады бірақ дегенмен де біз бала күннен осы өнердің жолын аңсап өнердің жолына келгеннен кейін мен басқа мамандықты елестете алмайтын сияқтымын өйткені сахна деген өте киелі дүние әрине қандай бір мамандыққа барсаң да дегенмен де өнердің жолына сахнаға бірден бір бір бүйрегің бұрылып осыған қарай келгің келіп тұрады әрине мүмкін егер де мен өнер жолында болмағанда басқа мамандықтардың бірінде мен өзімді елестете алмайтын сияқтымын мемлекеттік қызметте болар ма едім немесе құқық қорғау органдарының біріне кетуші ме ол енді бір алланың маңдайға жазғаны бұйырғаны дегенмен де осы жолда жүргеніме мен бақыттымын өзіміздің жеке концерттерімізден де басқа басқа ұжымдардың да қойылымдарына концерттеріне ол міндетті түрде барамыз өйткені өнер жолында жүргеннен кейін көптеген ізденістер керек немесе тың жаңа идеялар керек болады сол кезде бірден бір ой салатын тағы да басқа тәжірибе жинайтын кезеңдер болады сол себептен барлығынан қалмауға шамамыз жеткенше уақытымыз жеткенше тырысамыз баруға ә, қазіргі таңда өнер адамдарына деген көптеген қолдаулар көрсетіліп жатыр қазіргі таңда өзіңді жоғарыдан көрсетем десең әрине әртүрлі заманауи технологиялармен де өзіңнің тың жаңа идеяларыңмен де көрсетуге болады қазір енді заманымыз кең барша мүмкіндіктер бізге берілген тәуелсіз елде өмір сүріп тәуелсіздіктің ақ таңымен оянып тәуелсіз күнде өнер саласында қызмет етіп жатқаныма мен бақыттымын тәуелсіздігіміздің торқалы тойы құтты болсын